Бүгін бір тиын қарзандаған Америка банкнотасы қор биржасында 471 теңге 83 тиын болып бекітілді. Көк қағаздың алдағы уақытта қалай құбылары белгісіз, бірақ әлем елдерін елең еткізген бүгінгі мәлімдемелер ақыш ақшасын шайқап өтуі ғажап емес. Америкалық қаржы конгломераты Goldman Sachs доллар әлемдік нарықтағы үстем позициясынан айырылуы мүмкін деп ресми мойындады. Сарапшылар көк қағаздың қазіргі жағдайын 20-шы ғасырдағы фунттың әлемдік резервтік валюта мәртебесінен айырылған кезіне ұқсатып отыр. Өйткені ақыштың сыртқа қарызы жылдан жылға артып барады. Оған қоса жағдайды геосаяси ахуалды ушықтыруда деген пікірде халықаралық валюта қоры директорының орынбасары. Себебі Ресейге қарсы салынған санкциялар әлемдік қаржы жүйесінің бөлінуіне әкеліп соғуы мүмкін. Артынша орталық банктер доллардың үлесін азайтып, валюта резервтерін әртараптандыру ықтимал. Ал әлемдік резервтік валюта мәртебесін юань иеленетін көрінеді. Сондықтан доллар құбылған сайын айырбас пункттеріне жүгіре бермей, әліптің артын баққан жөн дейді экономистер. Егер де халықаралық сауда әр ел өзінің валютасына көше бастаса саудада, онда белгілі дәрежеде ол доллардың күшінің әлсіреуіне септігін тигізеді. Дей тұрғанмен Америка Құрама Штаттары өзі биылдыққа осы жылға доллардың құнын 7 мәрте өсіреміз деп отыр. Онда инвесторлар әлемде долларлық құнды қағаздарға қарай Америкаға ақшаларын аудара бастайды. Тиісінше доллар осы дамушы мемлекеттерде тапшылыққа ұшырайды да, ол доллардың күшеюіне әкеледі.